Қызылордада жаппай тәртіпсіздік кезінде белгісіз біреулер ұялы телефон аксессуарлары сатылатын дүкенді тонаған. Жүргізілген жедел іздестіру шараларының нәтижесінде ұрлыққа қатысы бар деген күдікпен бір қызылордалық ұсталды. Күдіктінің тұрғылықты мекен жайын тінту барысында одан 3 дана смарт сағаты, 2 дана AirPods, 1 дана Samsung құлаққабай ғақыр зат ретінде алынды. Қазіргі таңда аталған дерек бойынша қылмыстық кодекстің 188 бабының 3-ші бөлігінің 3-ші тармағымен қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде.